Отбасылық спорттық толағай шоу бағдарламасы. Күш еттілік және де ең бастысы командаларымыздың ұйымшылдығы біздің сайысымыздың жеңіс кепілі. Біздің ұранымыз спорттық отбасы, спорттық Қазақстан негізі. Бүгін толағай отбасылық турнирінің кубогын және Қазақстанның спортпен белсенді шұғылданатын жанияларының бір атағын иеленетін екі команданың қайсы екенін анықтаймыз. Ал бұны анықтау үшін сіздерге көмекке келетін керемет және көңілді спорт жүргізушісі Мариям Думан. Және де біздің мега спорттық комментатор Рауан Оқас. Бас жүлде спорттық жабдықтарды сатып алуға арналған сертификат, бірақ жеңілген командада сыйлықсыз қалмайды. Қатысушы топтар, дайынсыздар ма? Ал көрермендерші, ендеше біз бастаймыз. Мінеке құрметті көрермендер, қатысушыларымыз сайыстарға дайын, көңіл күйлері тамаша. Ендеше толағай турнирдің жетістік формуласы, спорттық дағдылар және де отбасылық құндылықтар. Олай болса дәл қазір командалармен танысайық. Ортада Қызылдар тобы. Алда жүріп келеміз, жеңіскеміз жетеміз. Тілеужановтар отбасының мүшелері толағай турниріне қатысуға үлкен ықыласпен келісті. Спорт олардың отбасының дамуына және өркендеуіне септігін тигізеді деп санайды. Бақыт Қызылдар тобының капитаны, мамандығы бойынша актер. Бос уақытын жаттығу залында өткізгенді ұнатады. Оның әпкесі Рита да актриса. Ол да үнемі фитнес залына барады. Олардың немере іні қарындастары еңлік пен бегарыс спорттық командалық ойындарды жақсы көреді. Жеңімпаз болатынымызға кәміл сенеміз. Толағай көрермендерінің есінде мәңгі есте қаламыз. Тілеужан әулеті алға алға! Және де жеңіске жету үшін бар күшін салатын сарылар тобы! Қарсы алыңыздар! Жарасқан сән сәулеті, өнер білім дәулеті, ақтайлақ дейдің ұрпағы, біз көптеді әулеті! Көксебековтер бұл тату, тәтті және өте спорттық отбасы. Олар волейбол және баскетболды жақсы көреді. Сарлар командасының капитаны Хамза – актер және режиссер. Хамза бағдарламаға әпкесі Анармен келді. Үлкендерге сыннан өту үшін Хамзаның қыздары Елана мен Хауан көмектесті. Біздің әулет ең мықты екенін дәлелдеуге біз дайынбыз! Бәрекелді құрметті көрермендер, қатысушыларымыз өз күштеріне сенімді. Олай болса көңіл күйлеріңіз қалай? Сайыстарға дайынсыз ба? Ендеше біз бастаймыз! Отбасылық спорттық турнирдің әр бағдарламасында екі топ қатысады. Олардың әр қайсында міндетті түрде ересектер мен балалар бар. Қарсылас отбасылар спорттық сайыстардың 4 кезеңінен өтеді. Олардың әр қайсысы 3 пайға бағаланады. Бірақ соңғы 4-ші жеңіске жеткен командаға бірден 7 пай әкеледі. Бұл, егер қандай да бір отбасы бұған дейін қарсыласынан кем түссе, жақсы реваншқа айналуы мүмкін. Қатысушы командаларға хабарланған маңызды ереже.
сайыс тапсырмаларын адал орындамаған үшін, немесе ойыншылардың спорттан тыс мінез құлықтары үшін төреші командадан бір ұпай алып тастауға құқылы. Құрметті көрермендер, әзірше есеп 0-0, бірақ аз уақыттан соң старт басталады. Ендеше сөз кезегі өзіңдер, Рауан. Ал біздің жарысымыздың төрешісі беделді, қатал, бірақ әділ төреші Нұрберген Нәрікбай. Сіздермен бірге отбасылық спорттық толағай шоу бағдарламасы. Қызықты жай. Олимпиада алауы шығарылған ең биік шың Эверест шыңы. Оның биіктігі 9000 метр. Бұл оқиға Бейжіңдегі 2008 жылғы Олимпиада ойындарында болған. Мариям, расменде өте қызықты мағлұмат екен. Бүгінде сіздер бір қатар сондай қызықты жаңалықтармен танысасыздар. Әрине, Рауан, олай болса дәл қазір біздің алғашқы сынағымыз мега асықтар. Мега асықтар. Ойын ережелері. Асық ойыны, дәстүрлі қазақ ойыны. Алайда біздің қатысушыларымыз олардың үлкейтілген нұсқасымен ойнауы тиіс. Өз асығын лақтырып, ойыншы ойын алаңында орналасқан асықтарды құлатуы керек. Топ мүшелерінің әрқайсысы 3 рет лақтыруға құқылы. Ең көп асық құлатқан топ 3 ұпай алады. Я сонымен құрметті көрермендер, қазір мінекей қос команда капитандары ортада, және бас төреші Нұрберген допты әуеге лақтырады. Кім бірінші болып допты қағып алады, сол команда жарысты бастайды. Сарылар тобы бастайтын болды. Сарылар тобы Күксебек әулеті, Хамза, Анар, Елана және Хауана. Ал қызылдар тобы Тілеужан әулеті, Бақыт, Рита, Бекарыс және Еңлік. Сонымен бірінші сайыс мега асықтар. Яғни алып асықты тізіліп тұрған асықтарды. Құрметті команданың жанкерлері, көңілкелерің қалай. Қазалдар! Қазалдар! Саған лақтырды, бірақ ол асықтарды құлата алмады. Енді кезек Анарда. Өзіңе ойының алып жатыр ма? Олай болса, қай команда бүгін жеңеді деп ойлайсын? Қызылдар командасына, әлде сарылар командасына? Қызыл. Қызыл команда алға дейді. Қызылдар. Зеректікті және тактикалық ойлауды дамытады. Балалардың қарсыласына деген құрметін тәрбиелейді, шыдамдыққа үйретеді. Себебі құмарлыққа қарамастан, ойында барлығы өз кезегінде қолына асық алған бала зерек болады дейді дана халқымыз. Дәл осылай бекер айтпаған расымен де. Сонымен Хауана келді қазір. Бар жоғы бір асық қана құлатқан қазір сарылар тобы. Ал Хауананың лақтырған асыққа. Сарылар командасының жанкерлері. Көңілкелерің қалай? Жақсы! Жалпы осы асық ойыны, дәстүрлі қазақ ойыны. Өзіңізге ұнай ма осы ойын? Өте ұнайды. Бұрын соңды ойнап көрдіңіз бе? Ойнап көрмеген бірінші рет келіп тұрмын. Ал балалар қазіргі уақытта асық ойынымен ойнай ма? Қазіргі уақытта қайтадан ойнап бастады. Әрине, олай болса, дәл қазір осы сайыста кім бірінші жеңіске жетеді деп ойлайсыз? Сарылар тобы. Міндетті түрде сарылар тобы алға дейді. Және тағы бір асықты құлатты. Қызылдар тобы кезекте Рита. Рита да бүлк кетпес деп ойлаймыз. Дәл солай Рита да асықты құлатты. Соңғы асық қалды енді. Соңғы асық қалай болар екен? Жалпы осы асық ойыны дәстүрлі қазақ ойыны. Өзіңе ұнай ма осы ойын? Ұнайды, ұнайды. Ұнаған ойын жақсы ойын болып қаласың. Жалпы қалай болып жатыр? Қанша асық құлаттыңдар?
Әзірше үшеу төртінші болатын еді. Енді өздеріңіз байқағандай, бұл жерде қызылдар тобы жеңіске жетті. Және қазір төрешінің шешімінде естейсіздер. Қызылдар тобы алға шықты. Құрметті көрермендер, тағы да үш сайыс бар, сондықтан да бізбен бірге болыңыздар. Себетке дәл тегіз. Ойын ережелері. Себетке дәл тегіз ойыны тек мергендікті ғана емес, вестибулярлық аппараттың жақсы жұмысын талап етеді. Жарыстың мәні қатысушы өз орнында 10 рет айналып, себетке барынша көп топ кіргізу. Команданың әр қатысушы бір рет лақтырады. Екі команда да жарысқа бір уақытта қатысады. Олардың ойыншылары допты себетке кезекпен лақтырады. Соңғы ысқырыққа дейін себетке көп топ кіргізген команда жеңеді. Оған 3 ұпай беріледі. Құрметті көрермендер, эфирде отбасылық спорттық толағай шоу бағдарламасы. Бірінші сынақты артта қалдырдық. Сонымен, құрметті көрермендер, екінші сайыс басталды. Себетке дәл тегіз деп аталады. Яғни бұл жерде тура баскетбол ойынындай себетке доп лақтырады. Кім көп дәл тегізеді, сол жеңіске жетеді. Баскетбол ойыны қазаққа жат емес, білесіздер. Қазақтан тұңғыш олимпиада чемпионы осы баскетбол спорттан шыққан. Ханзам, мінекей екінші сайыс басталды. Жалпы өзіңіз жүгіріп келдіңіз. Сайыс қиын ба екен? Қиын. Қандай қиын сәті бар? Бас айланады екен ол. Яғни бір орында 5 рет айланып, айналып, допты себетке тегізу мүмкін емес дейсіз ғой? Мүмкін емес. Тегізе алдыңыз ба? Тегіздім, бірақ түскен жоқ ішіне. Бірақ түскен жоқ. Ендеше мінекей қызылдар тобы алда келе жатыр. Осы сайыста кім жеңеді деп ойлайсыз? Алда келе жатқан түскен жоқ қызылдар тобы. Біз жеңеміз. Өздеріңіз көріп отырғандай, өте тартысты өтіп жатыр. Себетке дәл тегіз ойыны тек мергендікті ғана емес, вестибулярлық аппараттың жақсы жұмысын талап етеді. Жарыстың мәні себетке барынша көп доп кіргізу. Айтып өткенімдей, қызылдар тобының жанкерлері! Ал енді өзің айта қойшы, жалпы өзіңе өзің доппен көп ойнайсың ба? Ойнаймыз. Ойнаймыз. Бәрі келді, доптың қай ойын түрімен ойнайсың? Баскетбол. Баскетбол. Бәрі келді, осы сайыста кім жеңіске жетеді деп ойлайсың? Қызылдар. Бәрі келді, қызылдар тобы алға! Негізінде біздің сайыс бұл әрине түрленген баскетбол ойыны. Ал американдықтар өзінің ұлттық спорт түрі деп санайтын классикалық баскетболды шын мәнінде канадалық дене шынықтыру мұғалімі Джеймс Нейсмит 1891 жылы ойлап тапқан екен. Сонымен қазір сайыс аяқталды. Кімнің жеңіске жеткенін білеміз. Бұл сайыс әлі де жалғасын тауыда, өйткені тең нәтижемен аяқталған. Енді мінекей жеңімпаз белгілі болады. Яғни кім қазір дәл себетке тигізеді, сол бірден жеңімпаз атанады. Жігіттер, сарылар тобы көңіл күйлерің қалай? Бәрі келді. Жалпы осы себетке дәл тигізу қиын ойын ба, қиын сайыс па? Қиын, иә. Несімен қиын? Бір орында тұрып? Себетке ату.
Я бір орында тұрып, бес рет айлану керек, айналу керек. Жалпы өзің осы баскетболдың доппен ойнадың қай ойын түрі өзіңе ұнайды? Волейбол. Волейбол! Олай болса, осы сайта кім жеңіске жетеді деп ойлайсың? Сарылар тобы. Сарылар тобы жеңіске жетеді дейді. Сарылар! Діттеген мақсатына жете алмады. Енді кезек өзге команда мүшелерінде. Қауанамен еңлік. Асықпау керек, асықпау керек. Дәл тигізген Абзал біне дәл тиді. Сонымен қызылдар тобы соңғы сәтте жеңісті жұлып әкетті. Керемет. Сайыстың куәсі болды. Қызылдар тобы жеңіске жетті. Құрмет көрермендер, енді алда тағы да екі сайыс қалды. Бізбен бірге болыңыздар. Қалашықтар. Ойынның ережелері. Ойынның мақсаты алаңда құрастырылған мүсіндерді ұрғышпен ұрып құлату. Команданың әрбір мүшесінің бір ғана мүмкіндігі бар. Көбірек мүсін құлатқан топ жеңеді. Жеңген топқа 3 ұпай беріледі. Сонымен құрметті көрермендер, 3-ші сайыс. Үшінші сайысты кім бірінші болып бастайтынын қазір анықтаймыз. Бас төреші Нұрберген допты әуеге лақтырады. Кім бірінші болып қағып алады, сол бастайды. Қызылдар бірінші болып қағып алды. Яғни Тілеужан әулеті бастайды. Иә, бізде қазір қалашықтар сайысы. Қызылдар тобының капитаны Бақыт нүктеге келді, лақтырды. Таяқшаны және қалашықты құлатып түсіру керек. Кезек Бекарыста. Ал, Бақыт, өзің жүгіріп келдің, бірақ біз әрине байқадық, өзің тегіз алмадың. Жалпы осы бағдарламаның сайыстары қалай, дайындықтарың қалай? Дайындық енді сондайлық керемет дайындық болған жоқ, бірақ бала күнімізде дайындалдық. Иә? Иә, бірақ енді осы жолы әде тигізбедім. Ешқайсымыз тигізбе атқан жоқпыз. Яғни жастарға, қарларға. Қарларға мінекі осындай үлкен мүмкіндік беріп жатырмыз. Кезек еңлікте. Еңлікте намысты қолдан бермейді деп есептейміз қазір. Барлығы еңлікке де байланысты болып тұр. Әрине. Ай-ай-ай, сәл жоғары лақтырып қойды. Енді кезек сарылар тобында, Көксебек әулетінде. Төрешінің ысқырғынан кейін сарылар да сайысты бастайды. Жанкүйерлер көріп отырсыздар, қызу қолдауларын аяп жатқан жоқ бағанан бері. Сонымен сарылар тобы. Нүктеге қамза келді. Сарылар!
құлатты тамаша. Қалай ойлайсың, сарылар тобы қалашықты бұзалады мекен, женіске жете мекен? Да. Ай, я дейді, олай болса, осы сайыста жалпы, осы бағдарламада кім жеңімпаз атанады? Қызылдар. Қызылдар дейді, олай болса, жанкерлерге не істеу керек, қатырақ? Анар, бәрекелді Анар, тамаша. Сарылар мінекей, намысты қолдан беріп жатқан жоқ. Және есеп айырмасы қысқартатын секілді. Соңғы қатысушысы Хавана. Хавана да. Керемет лақтырды. Сонымен я өздеріңіз көргенде бұл сайыста сөзсіз жеңіске жеткен сарылар тобы. Жалпы осы ойындар ұнап жатыр ма? Иә. Сарылар тобының, яғни жеңімпаз атануға қанша мүмкіндігі бар деп ойлайсың? Көп. Мүмкіндіктері көп. Өйткені құрметті көрермендер, біздің келесі сайысымыздың мүмкіндігі шынымен де өте көп. Ал олай болса, дәл қазір нәтижені білейік. Иә, сарылар тобы есеп айырмасын қысқартты. Құрметті көрермендер, енді алда тағы да шешуші бір сайыс қалды. Ендеше бізбен бірге болыңыздар. Құрметті көрермендер, нәтиже бойынша бұл сайыста жеңіске жеткен сарылар тобы! Полосы. Ойын ережелері. Командалар түрлі түсті шарлары мен суы бар бассейнде бір-біріне қарама-қарсы отырады. Ойыншылардың мақсаты қарсыластың қақпасына неғұрлым көбірек доп лақтыру. Ереже бойынша судан тұруға болмайды, және бассейнде жамбаспен ғана қозғалуға болады. Қарсыластың қақпасына көбірек доп кіргізген топ жеңіп, 7 ұпайды иеленеді. Құрметті көрермендер, сонымен шешуші төртінші сайыс басталып кетті. Өздеріңіз көріп отырғандай, бұл су добы сайысы, яғни бассейн ішінде қос команданың өкілдері. Және олар қақпаға қарай допты бағыттайды. Қызылдар тобының қақпашысы Бекарыс, ал сарылар тобының қақпашысы Елана. Ал алаңда мінекей сарылар командасының жанкерлері! Бақыт, Рита және еңлік. Жарыс қыза түсті, мүмкіндік бар, гол! Су добы бұл өте қызықты спорт түрі. Осы сайыста кім жеңеді екен? Сарылар! Неге деп ойлайсың? Сол! Өйткені олардың дайындықтары? Күшті! Керемет күшті сарылар тобы! Алға! 2003 жылы Қазақстан құрама командасы су добынан Сиди олимпиадасына қатысқан және тәуір өнер көрсеткен болатын. Негізі су полосы 19-шы ғасырдан бастау алады. Оны шотландық өнертапқыш Уильям Уилсон регби ойынның негізінде суда доппен ойналатын командалық ойын ретінде ойлап тауып, негізгі ережелерін жазып шыққан. Құрметті көрермендер, дәл қазір біз Қызылдар тобының жанкерлерінің қасында тұрмыз. Ендеше көңіл күйлерің қалай? Осы сайыста кім жеңеді? Бәрі келді. Жалпы су поласы өзіңе ұнай ма осы сайыс? Бәрі келді. 2 минуттың ішінде әр команда белгілі бір доп салу керек қақпаға. Яғни қызылдар тобы қанша доп соғады деп ойлайсың?
ерекше қыздар тобы алға! Қызылдар! Қазіргі таңда осы су добынан Сербия мемлекеті өте мықты. Тоқтыда сайтқа түсінді қол! Сербия өте мықты, үнемі чемпион болып жатады. Сол елдің құрамасы, біздің Қазақстан құрамасы да Азия аймағында қазір көшбасшы ретінде саналады. Төрешінің ысқырығы естілді. Сонымен Қызылдар тобы бұл сайыста жеңіске жетті. Және жалпы жарыста Қызылдар тобы қарсыласынан айласын асырды. Құрметті көрермендеріміздерге, осы сайыстың нәтижесі бойынша Қызылдар тобы жеңді! Құттықтаймыз! Қызылдар! Сонымен құрметті көрермендер, төрт сайыстың қорытындысы бойынша Қызылдар тобы Тілеужановтар әулеті жеңіске жетті. Бірақ Мәриям айтқандай, бүгін ешкім жүлдесіз қалмайды. Себебі біздің қатысушылар спорт пен салауатты өмір салтын жақсы көретіндер. Құрметті көрермендер, мінекей эфирде отбасылық спорттық толағай шоу бағдарламасы. Біздің ұранымыз спорттық отбасы, спорттық Қазақстан негізі. Ендеше мінекей спорттық рух және де жеңіске деген жігер үшін дәл қазір Сарылар тобы! Және де біздің жеңімпаздарымыз мықтылар төрттігі. Олай болса, бағдарлама бойы баршамызға ерекше көңіл күймен тамаша әсер сыйлаған Қызылдар тобы Тілеужан әулеті. Қошеметпен, ыстық ықыласпен қарсы алайық. Мінекей біздің чемпиондарымыз. Спорттық жабдықтарды сатып алуға арналған сертификат және де Қызылдар тобын толағай кубогымен марапаттаймыз. Чемпиондарымызды шын жүректен құттықтаймыз. Құрметті көрермендер, мінекей осылай барша қатысушыларымызды шын жүректен құттықтап, шынайы ықыласымызды білдіреміз. Олай болса, бағдарлама бойы бізбен бірге болғандарыңызға алғысымыз шексіз дейміз. Ендеше келесі кездескенше, қош, сау болыңыздар!